Қаңтардың назарына Рика ТВ арнасы Арайлы таң бағдарламасына аударған барша ақтөбеліктерге қайырлы таң тілейміз. Күніңіз сәтті өтсін, және де бүгіннен бастап біз сіздерге түрлі үнемшілдік тақырыбы төңірегінде әңгіме өрбітіп отырмыз. Осы біздің айтқан пікірлерімізден бір шешім шығарып, сізде үнемдеудің бір әдісін үйренсеңіз болады. Ал үнемдеуді әлі де үйрене алмай жүрген жандарға бізден кеңес беретін жан біздің студиямызда қонақта. Егер өзің таныстырып өтсең. Таныстырып өтейін, Атамекен палатасының бастау жобасы бойынша бизнес-тренер Сәкен Кубайдулин. Сәлеметсіз бе, қош келдіңіз. Көңіл күйіңіз қалай бүгінгі? Жақсы. Енді бірінші сұрағым, үнемдеу дегеніміз не, және де әрдайым үнемдеп жүру дұрыс па? Әрине, үнемдеу өте дұрыс. Жалпы экономия деген ол қандай да бір затты сатып аларда, яғни өте үнемді және есептілікті талап етеді. Яғни жаңа айтып өткендей, ақша түскенден кейін, өзіңіздің кірісіңіз түскенден кейін, шығыс пен кірісіңізді айлық есептеп, ай бойына есептеп отыру керек. Яғни сіз сауда жасарда мынандай экономистердің бір кеңестері бар. Яғни үйден шыққанда қажетті заттардың тізімін сіз шықпаңыз, көзсіз несиеге құмар болмаңыз, тек қана өзіңізге сенімді болған кезде ғана несие алыңыз, және жалақы алған күні ештеме сатып алмаңыз дейді. Себебі жалақы алған адам өзін бай сезінеді, көп затты сатып алып қою мүмкін, артық жұмсап. Содан кейін апталық заттарды сатып алатын кезде қарны аш адам бармау керек дейді. Қарны аш кезде. Қарны аш адамда ол өзіне керек заттан көбірек зат сатып алу мүмкін дейді. Осындай бірнеше пікірлер бар, және бай бағлан сияқты көріну үшін әртүрлі қымбат заттарды көзсіз ала беруге кеңес бермейді. Себебі ақшаны жинаудың да бір мақсаты болу керек. Мақсатсыз ақша жиналмайды. Яғни қандай да бір мақсатқа сіз үй аласыз ба, машина аласыз ба, или тағы шығындарыңызды алдын ала мақсаттап, сол мақсатқа сіз арнайы жинасаңыз, сол кезде сіз ақшаны жақсы жинай аласыз. Сіз әрбір айлығыңыздан жоқ дегенде 10%-ын жинап үйренсеңіз, ол бірінші кезде аз көріну мүмкін. 10% деген не? Ол өмір бойы жинау мүмкін бұл ақшаны деп. Жоқ, ол өзіңізді сондай тәртіпке үйрету. Сіз 10%-ын жинақтап қойып, қалған 90%-ын жұмсап үйренсеңіз, сол кезде сіз сондай тәртіпке үйреніп, 10% солай жинақтала береді. Бір жағынан сіз сондай тәртіпке үйренесіз, өзіңіздің қалған ақшаңызды жұмсап, және мына жағынан сіздің қаржылық көпшік дейді, бір жағынан қор жинала береді. Сол қор жиналған сайын адамды ол мотивация береді екен. Міне мен 10%-ын жинадым, келесіде көбірек жинайын, одан да көбірек жинайын, сол мақсатыма көздеген жетейін дейді. Яғни жалпы Брайан Трейсидің көптеген осындай ақша заңдылығы туралы бірнеше заңдылықтары бар. Оның ішінде айта кететін болсақ, изобилие заңдылығы дейді. Яғни сіз қанша ақша қалайсыз бұл ғаламда, сонша ақша сізде бар, өмірде бар. Бірақ сіз өзіңізге қаншалықты табуға рұқсат етесіз. Осындай изобилие заңы, мысалға, өмірде ол жүзеге асып жатады, бірақ оны біз сезбейміз. Әркім өзіне қанша ақша тапқысы келеді, қанша шешім қабылдайды, сонша ғана таба алады екен. Одан кейін айырбас деген заңы бар. Яғни біздер ақшаны табамыз да бір нәрсені алуға жұмсаймыз. Одан кейін капитал деген заңдылығы бар екен. Капитал деген заңдылығы ол ақшаға қатысты емес, адамның өзінің интеллектіне, ақылдына қатысты. Яғни біз өзіміз қанша ақша тапқымыз келсе, сонша ғана табамыз екен. Сондықтан адам үдейі өзін-өзі өсіру керек, өзіне үлкен мотивация беру керек. Яғни өзінің интеллектіне, ақылына көп күш жұмсау керек екен. Сол кезде сіздің құндылығыңыз артады да, сіз көбірек ақша табуға мүмкіншілік алады екенсіз. Яғни жалпы ақша жинағанда да біздер бастау бағдарламасы бойынша адамдарды оқытқан кезде бизнес-тренингте, яғни ақшаны өлі күйінде жинамау керек. Яғни үйде бір жерде жинап қоюға ақша болмайды. Себебі ол өлі ақша өзінің құнын жоғалта береді. Өздеріңіз білесіздер, инфляция бар, тағы бар. Сондықтан жоқ дегенде депозитке салу, я болмаса бір арнайы істерге кәсіп ашып, сол іске салу керек. Жалпы жақсы аға, жалпы айтып жатады, ақшаны қаншалықты көп тапқан сайын шығын да көбейеді дейді. Бұл пікірмен келісесіз бе? Және де ондай, яғни ақша көп табу арқылы ақшаны көп жұмсау, осынау бір тәуелділіктен қалай арылуға болады?
Әрине бұл құндылықтарда сіз ақшаны көп тапқан сайын, сіздің құндылықтарыңызда қалайтын өзіңіздің жаныңызға құндылықтарыңызда өсе береді. Сондықтан ақшаны көп тапқан сайын көп жетпейді деп жататыны сондықтан. Сондықтан жаңағыдай заңдылықтарға сүйеніп, ақшаның заңдылықтарын Брайан Трейсидің айтқан заңдылықтарына сүйене отырып, сіз ақшаны жұмсай білсеңіз, сіз қаржылық сауаттылықтың өзі бірінші деңгейіне шығасыз. Содан кейін ары қарай өзі сіз ақшаны қайда салу керек, қандай кәсіпке, немесе қандай шаруаға, болмаса депозитке, немесе акцияға, құнды қағаздарға жұмсай білуді үйрену керек. Яғни біздің Қазақстанда қазір құнды қағаздар нарығы жайлап көтеріліп дамып келе жатыр. Шетелдіктердің, мысалға еуропалықтардың осындай тәртіпке үйренгендігіне байланысты олар біздерге қарағанда едәуір жақсы тұрады. Себебі кез келген затты олар көзсіз ала бермейді. Мысалы, бір затты сатып аларда сіз ойлануыңыз керек, осы зат сізге керек пе, керек емес пе? Мысалға сағатты алайық. Сағат керек пе? Мысалға смартфон бар. Смартфонда да уақыт көрсетеді, сағатта да уақыт көрсетеді. Сол қалауыңыз бойынша, егер сіз сағатты да алып, смартфонды да алсаңыз, сіз өзіңіздің ақшаңызды көбірек құрта бересіз. Яғни сол ақшаны жинап келіп бір құнды қағаз сатып алсаңыз, болмаса артынан өсіріп келіп бір үлкен іске салсаңыз. Сондықтан көзсіз қарыз ала беруге, жүгіруге болмайды. Яғни осындай кезде тағы да бір экономистердің кеңестері бар. Мысалға, сіз қандай да бір бөлігін өзіңіздің кірісіңіздің жұмсаймын деп шештіңіз. Мысалға, 100 мың алатын болсаңыз, 50 мың жұмсаймын деп шештіңіз, мысалға. Сондықтан осы шешімнен 50 мыңнан артық шығып кетпей 3 ай бойы өзіңізді үйретсеңіз, 3 ай бойы, 3 ай бойы қалған жинаған ақшаңыз сізге уже мотивация береді. Сіз осы тәртіпке үйрене бастайсыз. Сондықтан қалған ақшаны жаңағыдай жақсы депозитке, немесе құнды қағаздарға, алтынға, тағысын тағы айырбастап, сол ақшаның құндылығын көтеруге үйрене бастайды екенсіз. Ал енді бізде осы ақшаны үнемдеуді үйрететін, қаржы білімін арттыратын орталықтар бар ма? Бізде Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасында, яғни тегін оқытылатын бизнес кеңесші, бизнес өсу және бастау бағдарламасы бүткіл аудандық жерлерде ауылдық адамдарға, ауыл тұрғындарына оқытылып жатыр тегін. Осы біз бастау бағдарламасында тегін 1 ай білім беріп, осы қаржылық сауаттылыққа толық үйретеміз. Яғни бұл жерде бір айта кететін жай, бастау кешенді оқыту бағдарламасы есебінде халықтың сүйіктісі номинациясының лауреатын биыл 2018 жылы ұтып алды. Яғни, рахмет. Енді жаңадай оқыту курстарына келетін болсақ, 2016-2018 жылдары елбасының тапсырмасы бойынша ұлттық банк бірқатар жобаларды шығарды, 30-дан астам деп айтуға болады. Олардың көпшілігі бірақ ақылы түрде болды. Осының ішінде халыққа қолжетімсі банк хоум кредиттің осындай тегін курстары мен семинарлары халыққа үлкен пайдасын тигізді деп есептейміз. Яғни ол жерде жаңа балалар және ақшалар және өз отбасылық қаражатының сауаттылығын арттыратын, өзін-өзі үйрету басылымдары шығарылып, халықтарға тегін таратылған. Жалпы үнемі, әр нәрседе үнемдеп қалу, үнемдеп ақша жұмсау, әр нәрседе үнемшіл болу жалпы дұрыс па негізі? Әрине, ысырапшыл болғаннан гөрі үнемшіл болған дұрыс. Себебі артыңыздағы қорыңыз сіздің болашаққа деген ол үмітіңіз. Яғни жаңағы Брайан Трейсиге қайттан оралсақ, 3 кейт заңы бар екен. Яғни бірінші жинақтау, сосын сақтандыру, сосын инвестициялау деген. Жинақтау деген өзіңіз біліп отырсыз, жинақтаймыз ақшамызды. Яғни сақтандыру дейді. Шетелдікте осындай заттарға көп көңіл бөледі. Бізде де осындайға көп көңіл бөліп жатыр қазір. Өміріңізді сақтау, тағы жұмыста бір ауырып қалдыңыз, сырқап қалдыңыз, сол кезде жұмысқа жарамсыз болып қалған кезде сіздің сақтандыруыңыз сізге көмектеседі. Ал инвестициялау, яғни ақшаны сондай бір кәсіпке тағысын тағы салу. Сол үшін осындай тегін қазір интернетте көптеген мәліметтер бар, осындай авторлар бар, соларды оқып үйренген. Әрине интернеттен біздер көбінесе әртүрлі керек емес заттарды қарағанша, осындай пайдасы бар заттарды қарап, оқып үйренгеніміз жөн. Бәрі отбасынан басталады. Яғни бізді қаржылық тәуелсіздікке әкелетін жол, бірінші ол отбасылық қаржылық жоспардан басталады екен.
Ал бизнестегі бұл ең бастысы ақша ағыны деп Роберто Кийосаки айтып өткен. Сол ақша ағын қадалай алған адамдар ғана бай болады екен, ал соны істей алмағандықтан кедейлер кедей болып қала береді екен. Жалпы адамның барлығы өзінің психологиясында екен. Мен кім болғым келеді, мен қандай дәрежеге жеткім келеді, мен қанша ақша тапқым келеді деген. Жаңа айтып өткен изобилия заңдылығында сіз ақша әлемде қанша бар, сонша сізге жеткілікті көп ақша бар. Сіз тек өзіңізге шешім қабылдауыңыз керек. Мен осындай ақша тапқым келе ме, әлде жоқ па? Сіз өзіңіздің қаржылық тәуелсіздігіңіздің сіз жаңағы қожайынсыз ба, әлде қожайынсыз емессіз ба? Соған шешім қабылдайсыз. Кез келген адамдар мысалға айтып жатады әртүрлі тренингтерде де, мысалға мен осындай мамандығым бар, бірақ менің айлығым аз деп. Ал ол неліктен? Мен ойлаймын, әрбір адамның ол өзіне жеке байланысты. Егер сіздің кәсіби деңгейіңіз өте жоғары болса, сіз әрине одан да жоғары айлықтарға жұмыс істеуге мүмкіндігіңіз бар. Немесе сіздің кәсібіңіз, сіздің жұмысыңыз сізге ешқандай жоғары айлық бермейтін болса, жоғары табыс әкелмейтін болса, онда кәсіп істеңіз. Кез келген адамның қолынан кәсіп істеу келеді. Өзіңіздің мүмкіншілігіңізге, қолыңыздан келетініңізге, хоббиіңізге қарап, кәсіпті негізі минустан да бастау болады. Мысалға, ешқандай ақша жоқ деп айтып жатырады, менің капиталым жоқ бастайтын деп. Бастапқы капиталды мысалға несиемен, қарызбен де, я болмаса жақсы идеяңыз болса, инвестор табу арқылы да өз кәсібіңізді бастап кетуге толық мүмкіншілігіңіз бар. Мысалға, бастау бағдарламасында 2018 жылы 28.500 адам оқытылып, оның 7.000-нан астамы өз кәсібін аша алды. Бұл деген не? Яғни кез келген адам өз кәсібін ашып, өзіне қажетті қаражатты табуға мүмкіншілік бар деген сөз. Керемет. Сәкен мырза, көп рахмет. Таңсәрде келіп осындай құнды деректеріңізбен бөліскеніңізге. Әлі де эфиріміздің уақыты өкінішке орай шектеулі, әйтпесе отырып біз де сіздің шағын тренингіңіздің қатысушысы болып кетер ме едік. Алайда сізге тілегіміз жылдық жоспарлаған барлық жоспарыңыз орындалсын, және де бағанағыдай елімізде, өңірімізде кәсіпкерлер табысы молайған жандардың тізімі көп болсын. Солардың қатарында сіз де біз де болайық деген тілек білдіргім келеді. Тағы да айта өтейік, бүгін бізде үнемдеу тәсілдері туралы бізге толық ақпарат берген Атамекен палатасының бастау жобасы бойынша бизнес-тренер Сәкен Кубайдуллин. Құрметті көрермендер, дәл қазір жарнамадан соң біз сіздермен қайта жүздесетін боламыз. Арнамыздан алыстамаңыз.